Ал Лондонда ақпан айында өтетін бәс саудаға Ван Гог, Матис, Писсаро мен басқа да атақты суретшілердің аса құнды туындылары қойылған. Қазіргі таңда шараны ұйымдастырушылар әлемнің ірі қалаларында көптің көңілін аударатын көрмелер өткізіп жүр. Ел назарына ұсынылған ерекше өнер туындылары жөнінде халықаралық шолушымыз Жұлдыз Атагелдиева әңгімелейді. Сотбис аукционы Лондонда саудаға салынатын әлемнің ең үздік 18 өнер туындысын Гонконгқа келіп көздің жауын алатын көрме өткізді. Экспонаттар арасында Винсент Ван Гогтың тегіздегі адам атты сырға толы еңбегі бар. Бұл суреттің тарихы өнер танушылар үшін күні бүгінге дейін жұмбақ күйінде қалып отыр. Мұнда сезімге толы көрініс бейнеленген. Сәби ошақ алдында отырған анасының қолында ұйықтап қалған. Ал отқа қадала қараған әйел теңізге кеткен күйеуін күтіп уайымдаумен болады. Суреттің құны шамамен 10-13 миллион долларға бағаланып отыр. Ван Гогтан бөлек, көрмеге Пабло Пикассоның соңғы туындылары да қойылған. Біздің аукцион үйіміз үшін азиялық аймақ өте маңызды. Өйткені мұнда осы саладағы нарық қарқынды дамып келеді. Көпшілікті көзайым еткен көрме бір аптаға созылады. Артынша суреттер Нью-Йоркке жөнелтілмек. Ал басты бәс сауда Лондонда 5-ші және 6-шы ақпанда өтетін болады. Жұлдыз Атагелдиева, Дәурен Рахимов.